Қазақтың қос батыры, биыл Кеңес одағының батырлары Сабыр Рахымовтың 120, ал Тоғанбай Қауымбаевтың туғанына 100 жыл. Осыған орай Шымкенттегі жасөспірімдер кітапханасы игілікті шара ұйымдастырды. Еске алу кешіне қоғам қайраткерлері мен қос батырдың ұрпақтары және әскерилер қатысты. Сабыр Рахымов Ұлы Отан соғысы кезінде генерал шенін алған Қазақстан мен Орталық Азияның жалғыз тумасы. Сталиннің өзі темір генерал деп жоғары бағасын берген бір туар азамат. Жеңіс туының тігілуіне 40 күн қалғанда көз жұмды. Осылайша 43 жылдық қысқа ғұмырында жасындай жарқ еткен қазақ батырының өнегелі өмірі жас сарбаздарға үлгі етілді. Бұл отанын сүю, отанның патриоты болу, еліне қызмет жасау, жауынгерлер үшін ол аса маңызды. Сондықтан біздің де қазір әскер мен әскерде жүріп атқан жастарымыз бар. Өзінің болашағын әскери жұмыспен байланыстыратын жастарымыз бар. Жалпы барлық жастарымызға біздің батырларымыздың бұрынғы өткен тарихымыздағы осындай үлкен тұлғалардың, даңқты тұлғалардың өмір жолын біреу оларды қалай сондай дәрежеге, сондай неге жетті, деңгейге жетті. Соның бәрін білу кейінгі ұрпаққа өте маңызды деп есептеймін. Ал Тоғанбай Қауымбаев 20 жасында майдан даласына аттанды. Жаудан елді азат ету үшін атқыштар дивизиясында болып, ерен ерлік көрсете білгені үшін Кеңес одағының батыры атанды. 92 жасқа қараған шағында өмірден озған Абзал батырдың соғыстан кейінгі өмірі де өскелең ұрпаққа үлгі болды. Біз енді соны тәріптеп, жастарымызды соған тәрбиелеуіміз керек. Мына жасты балдарымыз бар. Сол жағы, сасылан мектебінде оқып отқан балдарымыз бар. Соларда келешекте осындай батырлар болады деп мен сенемін. Мына биылғы осындай шараларды бастап жатырмыз. Мына бірінші шара осы екі қос батырға арналған. Біреу 120 жасқа келсе, генералымыз Сабыр Рахимов. Қауымбаев Тоғанбай ағамыз Кеңес одағының батыры 100 жасқа келіп жатыр. Жақсы сездім, себебі өзім батыр сезіп қалып, сондай мықты ағамыздың жолында рөлінде ойнау деген маған үшін абырой. Өзім сондай жерде жақсы ұстап, өзім көрсете алған адам сенімді, жауға өзі еркін шығады, қорықпайды деген сондай жолда шыққан. Өзім сол военный жолда жүрген адаммын, сол военный боламын деп ойлаймын. Осында батырлар сияқты болды. Шара барысында қос батырдың жауынгерлік ерліктері бір минуттық үнсіздікпен еске алынды. Мұнан соң баһадүрлердің майдан даласындағы қаһармандығын дәріптейтін арнайы бейнеролик көрсетілді. Ал жас сарбаздардың өнері көпшілікті тәнті етті. Аталмыш шара жас өскінге ой салды, тарихтан тағылым түйгізді. Ерліктің үлгісін көрсеткен қайсар мінез қос батырдың ұлт үшін орны ерек. Баба батырлығы мен ерен ерлігін ұмытпай, ұлықтап ізін басқан жас буынның қатар артқаны әркімнің ақшын қуанышы. Құрсанат Қалмырза, Ағзор, Улан Рүстемов, Бақыт Байларов, жаңалықтар.